Мұқағали Мақатаев. Түн маған ұйықтау үшін жаралмаған. Ұйықтасын сапарларым тамамдаған. Алдымда сапар жолы тарам-тарам. Ұйықтасам, барлығынан қараң қалам. Түн менің ұйқым үшін жаралмаған. Түн келсе түйсік түсіп алаң болам. Іздеймін жоқтарымды таба алмаған. Аңсаймын жерлерімді бара алмаған. Алдандырып, әлдилеп кеше бүгін, неше жылым өтті екен, неше күнім. Қанша менің өмірім қаза болды жастығымның астында, төсегімнің. Түкілдіріп түкімен сиқыр ашқан. Қанша уақыт қалды екен ұйқы басқан. Қанша сәттер ғажайып ғайып болды. Оянғанда сүреңсіз сиық қашқан. Түн менің ұйқым үшін берілмеген. Ұйықтасын тең шала жансар өлімменен. Қанша менің уақытым өлді екен. Ақ төсек, ала жастық, кебін деген.